Алматыда қала ішінде жүрген әскери техникаға қатысты қорғаныс министрлігі жауап берді. Ведомствоның хабарлауынша, бұл қарулы күштердің жауынгерлік даярлығы. Сондықтан тұрғындарды қауесет әңгімелерге ермеуге шақырды. Бұл техника «Батыл Тойтарыс 2022» кешенді ведомствоаралық командалық штабтық оқу-жаттығу жиындарына байланысты жүргенін хабарлады. Оқу-жаттығулар Ақтөбе, Алматы, Атырау, Жамбыл, Қызылорда, Маңғыстау, Түркістан облыстары, сондай-ақ Алматы мен Шымкент қалаларының аумағында өтіп жатыр. Еске салайын, бұған дейін қорғаныс министрлігі сәуір айында оқу-жаттығу жиыны өтетін хабарлаған еді.